Ел жаңалықтарын ойсы, Қазақстан Қытай шекарасында орналасқан Қалжат кеден бекетінде жаңа көліктік логистикалық орталығы ашылды. Заман талабына сай жабдықталған кешенде кедендік рәсімдеу аумағында жұмысын бастады. Қазір Қалжат бекет арқылы күніне 80 машина өтеді. Енді жаңа орталықтың арқасында бұл көрсеткіш екі есеге артады дейді мамандар. Орталықтың тағы қандай тиімділігі бар? Тілшіміз айтсын. Қазақстан мен Қытай шекарасында салынған жаңа орталық Батыс Еуропа, Батыс Қытай жолындағы тауар айналым мен республикамыздың көліктік транзиттік әлеуетін арттырады. Себебі заман талабына сай жабдықталған орын жүк көліктерінің кедендік тексеру рәсімін жеделдетіп, әрі жеңілдетеді. Бұрынғы бекеттің мүмкіншілігі болған жоқ. Өздеріңіз қарадыңыз, машиналар келгенде орын болмай, тұруға да, жүруге де логистикасы қиын болды. Сол үшін машиналардың сандары далада тұрады, шыға алмайды. Ол енді кедергі келгізеді. Олар кезең-кезеңмен тұрады, бірін-бірін күтіп. Сол жағынан қарасақ, айтық, бұл бірнеше есе қазір төмендейді уақыты. Орталық жұмысы бір терезе қағидасы бойынша жұмыс істейді. Мұнда отандық кәсіпкерлер мен сыртқы экономикалық әріптестер үшін қолайлы жағдайдың бәрі жасалған. Сондай-ақ Астана 1 ақпараттық жүйесінің транзит модулі де іске қосылған. Осы жүйе алдын-ала ақпаратты берген сәттен бастап, тауарларды шығарғанға дейінгі барлық кедендік процестерге автоматтандырылған бақылау орнатуға мүмкіндік береді. Бірінші мәселе біздегі халыққа жұмыс беріп отырмыз. Жұмыс беру мүмкіндігі сонымен тауар айналымы күшейіп отыр. Бұның бәрі әрине біздің бүгінгі күні логистика дегенді бірақ ұғыммен түсінуге болмайды. Ол логистика жүк әкелуші мен жүк әкетушінің арасындағы алтын көпір екенін өздеріңіз білесіздер. Құны 10 миллиард теңге болатын орталықтың құрылысы мемлекеттік жекеменшік әріптестік негізінде салынған. Мамандардың сөзінше алдағы уақытта осы келісімнің аясында аталған орынды одан әрі кеңейту жоспары бар. Өйткені Қалжат пункті елімізді халықаралық көлік логистика жүйесімен біріктіретін бекет. Сондықтан Қазақстанда шекара маңындағы инфрақұрылымды дамыту ісі Еуразияның ең ірі логистикалық жүйесін құруға жасалған алғы шарт. Алматы, Абдраман, Амангелді Сейтхан, Ержан Жаңбырбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы.